feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire.
All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. Так, жігіттер. Баршаға ассаламу алейкум. Бүгін басладық. Ертерек. Кешегіден ертеректі, жігіттер. Так, ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Так, жігіттер, ID пароль тастадым, білесіздер ғой, кіре бересіздер. Да, будем.
Так, жігіттер, кіреміз, тез. Праг ашылды күндегі өзіміздің киберирулықтар мен ойындар давам етеміз, жігіттер. Дауыс барып тұр ма? Так. Ассалаумалейкум, алейкум ассалам, жігіттер. Да, корейский папка юз, яқ. Улыбек Рафатинов, корейский папка юз алмайым, жігіттер. Так. Алейкум ассалам, да? Хулиган, Карабаққа жем, кәр хулиган. Братан, қалайсыздар, амансыздар ма? Кәр Қарабақ, біздердің от командаға. Танимын ғой сіздерді, Карабаққа жем. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Екі картаға үлгермей қалып отырмыз, жұмыс солай болып отырыпты. Да, сіздерде жұмыс бар, білемін. Жағдайыңыз қарап, бос болсаңыздар, айлап тұрсаңыздар болды, айтыр, ұмытылып кетпей. Бүгін практика бастадың ләж бар ма ертелеу? Да, әзір басталып жігіттер. Уақыттан аз қойып бас, қарекең села, да, қарекең села жігіттер, қалай ұпырат жақсы, каптайын пап жем. Вера бірінші келді бізде. Да, жігіттер, именно өзіміздің рухларымызды қолдап отырамыз. Да, жігіттер, тез актив болсаңыздар, тез қолдап, тез не қылсаңыздар, жігіттер. Бізде білесілер, именно канал, группа бәрін өзім алып барамын. Одан кейін шеттен келушілер көп, Өзбекстан командалары бар, жігіттер. Кегенде анау-мұнау мен жігіттер, мәселен, суат сатылады білесілер турнирде. Себебі бұл жерде шеттен әрқандай команданы алып келмеймен жігіттер. Ығып, құра адам санына регистрация қылып тұрып, ойнамай қалатын нелер бар, көпшілік. Олардың көтінде жігіттер жүре алмаймын. Сол үшін Өзбекстан командалары именно Қарпақтан топайны алып кетейік, қане еш емес Қарпақтан айтыр аңсат қо дегендей мәністі жігіттер Өзбекстан командаларым бар. Келін қане жағдайыңыз көресіз деп айтатпан жігіттер. Давай абырой төкпейміз, И одан кейін Қазақстаннан да бар жігіттер командар хабарласа отырыпты. Баршылық. Да, Қарпақтың группларын көрсек екен деп отыр жігіттер, қайтып ойнайды деп. Көрек дейді. Давай көрің шамалаңыз деп отқан жігіттер. Да, вроде бермейік жігіттер. Тезірек болсаңыздар, тезірек активті көтеріп алсақ, және өзімізді формамызға қайтып алсақ. Да, мен де жұмыстарым болатпан. Так, жігіттер. Так. Бірақ емес турнир қашан? Турнир именно сіздер актив болсаңыздар, сіздер формаға кіріп алсаңыздар, жігіттер, командаларыңызды жоқлар, командасы жоқлар, командаларыңызды тауып алсаңыздар, мен біліп отырпан жігіттер бәрі, балаларды жағдайы қалай. Сол үшін асып отырған жоқпан жігіттер. Сіздер формаға сразу кіріп алсаңыздар, мен де жыр емес жігіттер, турнир өткізу. Кешегіде, өткен турнирімізде, кешегіде есімде ол турнир. Қызықлы, одан да қызықлы. Плаулар бар, дегенмен ол планлар какой-то бір 10% амельгасты. Толық барын бере алмадым дегенмен жігіттер. Ол турнир үшін. Еледе ол дегенмен жігіттер апайы өткен жоқ. Зор өтті. Әме команда разы. Себеп ақырына шекем ойнады. Еш дұқты берген жоқ. Еш қайсы команда, 18 команда.
ешқайсысы күшті емес. Күшсіз емес. Брат, мен команда таппай жатырмын. Псих PUBG. Да, қалеген команда кіре бер. И мына кланнан именно бір команда қатынасады деген зат жоқ. Дауыс қалай жігіттер? Дауыс барып тұр па? Именно, мәселен, егер дауысым жақсы барып тұрған болса, бір кланнан бірнеше команда қатынасса болады. Да, бір кланнан бірнеше команда қатынасса жақ болды. Дегенменен, именно мен өзім қатты істеймін, жігіттер. Нормали. Не десем болады. Мәселен, бүгін регистрация таусылады деймін ба? Именно сол күн таусылады. И сол уақытқа дейін мына 12-ге шейін қабылданады деймін ба? 12-ге шейін қабылданады. 1 минут өтіп кетсем қабылдамаймын, жігіттер. Турнирде солай. Сол үшін регистрация уақытында ашылады, и сол кезде жабылады деймін, жабылады болған, жігіттер. Сол үшін актив болсаңыздар, шаққан боласыздар. И да, жақсы ойнасаң, бұл жерде команда таппай жатпан деген. Әрқандай команда, именно бірінші тегіңді өзгертесің, любой команда сені, любой кланға өте аласың, тегіңді өзгертсең. И жақсы ойнасаң, особенно состав қоям алады. Әрқандай команда именно прагымызда ойнап отқан. Брат, мен аккаунтқа кіре алмай жатпан. Серік Қуанышбаев, қайдан білейін? Серік Қуанышбаев, сен никің глап деген ғой, 4-ші слотта, ман. Да, псих. Вис деген команда бар еді ғой, не болып кетті? Сен команда, сен кланың бар еді ғой негізі, баршылық еді ғой. Біздер енді стрим басылатын уақытымызда бар еді, сұғылан. Так, житер. Какой-то бір минут қалды, бір ярым минут па? Да, 21 неше еді? Он 18 екен ғой. 21, 19 қыла қойсын. Так, 74 бізде. Игрок, да, болады. Игрокларымыз жүр актив, КК, РК, PCF, NX бар бізде, VIP. Да, жігіттер, пракымызда ойнап көзге көрінсеңіздер, ол өзіңізге де жақсы, и одан кейін білесіздер, турнирде жеңілдіктер береді. Да, адам айырады біздің клан. Да, білмеймін енді жігіттер. КХЗ села, да, КХЗ села, жігіттер, КХЗ кланда актив еді. Да, ойынын еле алып бере алмайбыз. Қыздар села, Фари, что там? Қыздар села, қыздар бар ма? Да, қыздар актив еді ғой. Да, қыздар села. Тема Пантер села. Айтижан, Ивил Нотелон, GTM, Экзе, қарапайым қареке. Именно өзім кланында актив. Да, Ума твар бере алмайды па өзім кланыма? Да, қыздар состав екеу. Так, Кер Қарғалпақ, НН деген клан бар, 707, 701 деген кланда бар, 707 деген де пайда бопты. Да, цифрлар кланы. 13 бар бізде, КХЗ, да, фул состав екен бүгін. КХЗ, Өзбекстан ба, Қарақстан ба, жігіттер? Да, Фалимо Десенсел, да, IFS бар, болды. Да, қыздар бар, жігіттер. Қазір көрсетеміз. Ярка, VCF, КК, NX, VIP, Имам, 701, Қарақалпақта, маман ютубермен. Жігіттер, міне қыздар. Да, қаншаға қыз керек. Именно алдынан шықпасаңыздар, жігіттер аямайды, білесіздер. Так, на 76 бізде.
Айга рекламашылар, күйдіргілер. Мәселерге. Да, бізде прак ойнаймыз. Салты ойнаңдар. Так, бізде... Мынандай. Так. Да, житар турнирге кіреміз. Пракқа кіреміз деп айтып өтті. Өзбекстан, Қазақстан командалары. Да, житар. Портал житар айтты. Да, өздері де. Бәлкім кірген болса бар шығар. Ешқайсына қорқатын дейін жоқ. Житар дегенмен өздерін көрсетуге әрекет етеміз деді оларды. 45. Санаулы қыз олардың планы бар. Да? Қайттың. Брат, мен дуа склад ойнай алмай тұрмын, неге? Қайдан? Сен мәнісін түсінбедің. БСФ алмайды. Да, БСФ жігіттер әмде пракымызда ойнатқан жігіттер бәр шеге алмайды. Да, топ команда бізде. Оға да баршылық. Да, баршыға өміршіліктер. Ал бізде 76 игрок, 23 команда, басылығына жаман емес. Да, енді формаға кіреміз, фул. Так, барлық дауыста бар тұрған шығар жігіттер, дауысыз ба? Дауыста. Дауыс еспей отырған. Да, лайк басып тұрған жігіттер, лайк басып болу отырған. Зайыныстарымызда. Сансет. Бар бізде. Зера. Қарапайым қарайтын. Ерекі висия. Жігіттер. Өзбекстан интернет еді. Два білмейміз. Это сразу же. Да. Жұрға 800. Дебі фантешке қарсы қарапайым қарайген қызық. Да. Мұға қашан жеттік? Да, мұға қашан жеттің. Жігіттер, біраз уақыт толқы басқамыз енді. Смокер, Ханзо, Альхам, Фари. Да, Фари, что за Фари? Не уходи саған. Смокер. Смокерден еді. Жігіттер, файт бұл жерді. Бұл жерді Ханзо қалды. Да, үшке 4 жағдай. Қарапайым қарекен фул. Да, по-моему, какая угодно карта. КР, да, КР. Да, КК. Бізде ол команда. Шахризад, шутник, хулиган. Да, екі мәрте ма? Да, жетер. Енді не? Енді жақсы ма? Енді жақсы ма, жігіттер? Хулиган еді бұл? Шутник, команда капитаны. Жігіттер, енді бір қыл жерің. Енді бір айт жерің. Қарбақ сала. Енді айт жерің дауысы. Да, жігіттер, давай қарбақ сала тоқтатпаймыз. Жасыр келді ғой. Енді жақсы ма? Ала дегенде.
бізде команда Кокомо да еле фул емес ХР hamda USS Kowalski Mura Montemori Netijan VCF ko'rsatuvda bo'ladi. Ya, jigjar dovusga e'tibor beraman. Tajriba USS да bizda KR kirg'ilpa jigjar уже tактичный o'ynaytib ketgan o'yib turamiz. Kings Power бар бұл жерде. Evil Nautilon Captain. Каптион бар. Так, Каптион. Мысалы тереңбайлар. Ассалаумағалейкум. Жақсы. Ассалам. Қалайсың жасар? Көрінбейсің ғой. Да, жігіттер арқайыңыз. Вала, өзімізге қосаңыздар болады. Лучше атымен жігіттер Өзбекстан контентіне полный э'тибор береміз. Бәрі жақсы бізде. Так, Evil Tiger. Так, Diamond Frontiers. Мындай жоға. Аха, М16 мен дасы жүр ғой. Да, NG ма? Яп, NX ғой. TX ғой. Да, NX жіктер. YouTube шағымен бірге весь Европа психта бар бұл жерде. 18 команда психирок. Да, давай қатты жақсы емес па? Да. Қазір сізге және бір өзгертейін. Так. Так, жігіттер, енді қалай? Да, кеше жасыр, да, кто тұрында бар, біздердің садық қолдаушыларымыз ғой. Мен білемен, кім қайтып қолдайды, қазір кімдер қолдап отырыпты. Да, жігіттер қолы отырғыларды біз де қолаймыз. Да, VCF, збираємо читер. Да, еле қатысуды просто читер.
Ера. Да, рефлекс алып кел. Так. Достар сазлаумен бәтпен азыр. Bizde. Dayıştır. Коммент жазып отыра береміз, да? Сыла, да, посыла жеттер. 10 жыл жеті бар ма? Да, 10 жыл жетіп көреміз қазір. Да, маған модель берші. Да, тип болсаңыз береді, жігіттер. Ребят, VIP команда бар ма? Да, мен бар. Салам алейкум, ребят, харман. Да, салам алейкум, деватқан. Бізде бар, команда бар. Oyuncu команда 35 euro. Уже hamma команда fightқа кірісті. Да, минус. Рефлекстен 9 kill. Да, NX-та да ондай игрок бар ма, неге жүр? Так, Оник команда, да? 34 игрок. Бізде. Пантерсон, VIP, VCF, USS, NX. Да, азар NX құтырып отырыпты. КХ-заны істеп отыр бізде. Да, Джоха, Голд, Хан, Бран. Да, атларды өтірген екен. РК. Да, РК-ны сұраушылар, жігіттер. Міне, РК жігіттер бізде. Ол командамыз азырде.
Айназар, не жатсың, Айназар? VIP, Artifix. Бізде бетон, VIP команда жігіттер. Да, жігіттер. Жасик, сен де қадырасың. Да, дауыстың бәрі сазылған шығар, бізде қайсы командалар бар? 95 Етежан, УСС Мора, Ковалский, таза командалар бізде. Мында молот бар екен көрді. Жігіттер бұл жерде 21-ші команда. Фул құтырып жүріпті. Ал команда есауында 1 килл. Мында аздау. 10 команда. Қайда бізде 10 команда көрінбейді ой картада. Демов Фантяш стилі бар. Ілхам менен Фариус ойында тоқтатқан екен. Қазірде 6 килл есабы менен жігіттер әзірде Демов Фантяш дуға қалып. Так. Var смокер бұл. VIP. VIP командасымен бірнеше мәрте тоқтаныс келген. Қазір мен жігіттер аяркан тоқтанысуын көруіміз мүмкін. Ярка Волбес. Safari деген қосты көбесетін ұқсайды. Safari атына қойып алыпты. Аярка Айназар. 10 команда, 25 игрок бізде. Бра. Что за бранок? Моментом ари. Бірінші команда еді бұл. Да, ярка. Жігіттер бұл жерде КХЗ. Бізде үшін таза команда. Команда ұстамай тұрыпты. Түсіп қалған жерде. Ярка. Яркада қинады. Бірінші команда қинады. КХЗ. Онда минустар болып қалды. 2 минус. Бұл жақта VIP. Және тоқтасы. Демов Фантяш бұл жақта күтіп алуда. Қызық жағдай жігіттер. КХЗ. Именно сол жақлардан өтуде. Доброс. Эгл. Да, менде текстура ашып жатыпты. Ерангелді осындай жер арметте отқан шығарсыздар. Ол Өзбекстан теңдір, Өзбекстанға деген жігіттер связ. Каза Багдад Плейфес Юрока.
Да, бірге бір жағдай. Ал. Бағдат вес Пулат. Аржақ ұсталып көреміз. Да, Бағдат. Да. Да, Бағдат турнир көрген. FS игрока. Да, көрдіңдер ғой жігіттер. Да, көрмей тұрып айттым. Так, жігіттер бізде. Так, неше карты бар. Лайкларды басамыз жиге. Да, жиге, жігіттер. Басамыз лайкларды. Да, қолдан келгенше. Активіңізге қарайды, қолдауларыңызға қарайды. Бола береді, жігіттер. Екінші карта болу керек. Доброс, бұл жерде. КХЗ ируклары. Джоха, Хан, Голд, Бра. Да, бізде КХЗ. Екі болса да файтларды үйістіріп отырыпты. NN деген нонейм дегені ма? Түсінбеді қой. Так, VIP, Big Boy, Құдияр, Artifix, Адам. Бұл жерде VIP-те бір минус бар. Дегенмен киллер саны 2. Да, VIP-тен де көп затлар күтсек болады. Турнирімізде 4-ші орын. Да, азғандай кемшіліктер, қатесіліктерді менен топ 4-ге түсіп кетті. Топ 3 алып тұрған жері де VIP командасы. Лайк басысын да. Біз қосылсақ бола ма? Да, Илхам, қосыла бер. Азыр екінші ойын басыланады. ID пароль тасланады. Сол кезде именно YouTube-та отсаң, азғана отырсаң, сол ойын қосылса, ID пароль тасланады. Сол кезде командаңмен арқайын кірсең болады. Еш осыған айтарым. Командасы барларға ләж болса қосылма. Тегі жоқ. Баста 2 арып 3 арып қосылды. Сол тегі бірде болмаса, жайғаса берсең болады, саған ешкім өсет қылмайды. VIP Artifix, Big Boy, Құдияр, Адам. Так, бұл жерде Artifix біреу. USS группалары. NN Нұрсайыз. USS Мура. Да, Artifix зажимеді бұл. Да, Artifix. Қандай жегізуді, ответті жеп қалды. Момента Морида. Жігіттер, давай қолдап отырамыз, лайклар басып отырамыз, жігіттер. Тұра қазір екінші ойын басалады дегенмен, қазір ойынның соңы бірінші ойын. Ал бірашылықлар бар, формада емес. Формадан соң арасында шығып кеткен жігіттеріміз. Artifix бұл жерден Нуак Момента Моридан. 95 ируклары. USS. Да, бір команда қазірде 4 килл. Бәлкім тоғаден алып кетсе, жігіттер басқаша ойнап отырып тұтағылар. Да, жігіттер донат бәрі туға. Эвил Нотилон. Каптио. Да, жігіттер бұл жерде 8 килл. Да. Да, так, донатта именно өзім шығамызақ шықпайды. Так, көреміз.
Оливико. Оны шығармаймын. Оны кеп өзімнен сұрасайшы. Ойды. Отқан жоқ. Мен сен ошибка болды деген жоқпын ғой. Так, ақшасын қалай беремін? Да. Ішінде бар. Оливико өзіме жасайшы кедергі. Так, VIP артификс. Big Boy, Данияр. Данияр емес, Құдияр артификс. Так, бұл жерде еще. Ярко, Эрколбес, Айназар, Сафари, Изко, Хиросима. Бізде 5 команда, 12 игрок. Яна Каптион. Етежан. Да, ортада VIP игроклары. Чё за артификс, не болды? Қандай тактика бай? Да, ондай тактика сіздерге жараспайды, артификс білесің. Ближний бір-бірін түсінбейсіздер, мен білемін сіздерді. Да, негізі тактика VIP-тің игроклар жігіттер. Айдалада ойнап үйренген игроклар. Бірнеше мәрте панчетіңдер ғой, VIP. Да, алдыңызда тұрған командада. Подарок команда емес. Да, ол жақтан ярко игрокларда бақылауда. 3 команда. OSS. Да, 95 игрокмен бірге VIP бар. Ярко. Күшлі командар қалды жігіттер. Қайсы команда топ ойнай алады бізге сыр. Себебі ешқайсы команда зонада жоқ. Ал, бізде ярко қалай бақылауда? Сафари, Изко, Айназар, Хиросима. Да, Big Boy. Етежан. Но қазір. Да, OSS игрокларда кіріп келді. Да, артификстің өзі да нок. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Прак пойдер, да, Прак. Арсбек Унгратити, да, жігіттер. Прак. Өзіміздің Прак жігіттер. Олап. Актив отсаңыздар жігіттер. Турнирда бар жақында. Так. Қыздар села. Да, не болды? Азаммен жолып кеттің ғой? Бари, келмейді. Жігіттер, ендіге өткен баршыға ассаламу алейкум. Да, OSS. Тұр, мұны жерде жігіттер, маскаша. Шалдай ғой. OSS, 95-де жам, Метамори, VIP. Да, бұл жерде. Шоса. Ярко. Жігіттер, ярко. Да, уақытым білді. Қалай ойнау керектен. Тактишіміз сонамен жақсы білді ярко командасы. Бірақ турнирді көрмедік, негедір. Жігіттерімізді. Өліп кеттім ғой, мощный бөпті. Жігіттер, салам, бро, не хабар, ахуалар, жақсы ма, бро? Да, жақсы. Қалайсыздар өздеріңіз, самандар өзің көрінбейсің ғой? Да, жігіттер, ярко командасы 3-2, OSS игрокларына қарсы. Ярко Олбес, OSS бізге жігіттер, OSS игроклары таныс емес. Білмейміз. Бәлкім Өзбекстанның келген. Да, Айназар. Ол жаласқан. Ковалске қалай баруда? Бұл жақта Етежан. Айназар күтолуда. Да, бір өзіне қиынеді.
Да, минус. РК командасының жігіттер бүгінгі зона қысып бастады ғой, да, зона қысып бастады жігіттер. Ботлар. Шахмет. Көрдік. Сені де көрдік, Шахмет. Қалай ойнағыңды. Брат, не хәмі болай. Да, именно мен киімдерін загрузка істемей қойыппын, қызыққаны қойды. Жігіттер, бұл жерде РК командасына, РК Волбес командасына жігіттер 11 килл есебімен топ-1. 11 килл есебімен топ-1. Бізде РК Волбес. Так. Айназар, Хиросима, Иско, Сафари. Так, Айназарды 6 килл. Да, Айназар өзін көрсете алды. Алдыға жетелеп барды командаластары. Ал екінші орында бізде ОСС командасы. Ура, Макс, Ковалский, Тежан, Момента Мори, 6 килл. Ал Вип, да, шалынып болса өзінің күшті команда екенін көрсетіп, айтыр топ 3-те Вип командасы. Так, 3 килл есебімен Вип командасы. Вип қалды гөл. Так, топ 4-те Болат, Мұхтар, 701 Тиам, да 701 Юрка, Каракалпақ. Так, жігіттер, бұл команда 6 килл есебімен топ 4-те, топ 5-те Kings Power Юрклары, Яна Капьон, YouTube Квами, Kings Power Юрка Али, Face Close. Так, 8 килл бұл командамыздан. 6-шы орында 0, 7-шы орында КХЗ 1 килл, 8-шы орында VCF 2 килл, 9-шы орында FS Friendly Sensiruктары 3 килл. Ал 10-шы орында Team of Hunters 8 килл. Ал 11-шы орында 3 килл Маман YouTube'дан. Контент мейкер бұл. Қолап отырсаңыздар болады, жазып көрсеңіздер Маман YouTube'дан шығады. Да, рефлексті көрем, жігіттер. NX, да, бұндай ойыншы бар ма деп өзімді айран қалдым NX-тан. Так, 11 килл. Команда есабы 12-ші орында тұрыпта. 9 килл қылып өліп кеткен. Да. Жаман болса керек. Рефлекс жақсы ойнады. 9 килл. Қалай тазалады көрдік. Бұл жерде 10-ші руклары 2 килл. 14 да VG Ронин. Так, 1 килл. 15-ші орында 1 килл. 16-ші орында Керхарлпак Олд команда бізде 1 килл. Аттең. 17-ші команда 0. 18-де Қарапайым Қарекең 1 килл. 19-да Экзе 0. 20-ші орында VCF 1 килл. 21-ші орында 0. КК. Да, не болды? Шахымбек. Да, 1 килл. Хасачи 0. Так, бізде РК командасы, РК Волбес командасы 11 килл сәмен қазірде бірінші ойынымызда жігіттер топ-1 алды. Ал кейінгі ойынымызға тайымыз ба? Бұл жерде NX Reflex 12-ші орында тұрып болса да ең көп килл қыла алған игрок 9 килл. NX Герачкама. Так, бұл да NX игрокка жігіттер 12-ші орында тұрыпта ең жақсы ойыншы болып атыпта. РК Айназар ең ақырғы киллді алып, өзінің командасына топ-1 алып бере алды жігіттер. Да, болады жігіттер. Ерангел ашың және. Яқ, Ерангел емес, Мирамар картасы болады жігіттер. Қолап отырамыз. Так, бізде кейінгі ойынға,
Құттықтаймыз ба жігіттер Мираморға. Қолдау көрмеппін ғой жігіттер. Так, жігіттер. Так. Да, кеттік. Басылады. Топ 4-інде молодец. Мирамор. Да. Біздің бала бар еді жігіттер. Дровайық жоқ болсын, оның жоқ болмен мен жігіттер. Турнирский лобби енді ашаман. Енді аламан. Так. Бека қойып тұр жағы. Олай? Okay. Так, жігіттер, біздерде ойын ашылды. Мирамор. Кіреміз, Уақыт созбадық. Тез кіреміз, білесер. Азыр ID пароль тастап беремін. Уақыт жібермейміз. Уақыт просто қойылады жігіттер. Дегенмен тез толып қалады. Ажыға қалай. Жақсы, Бека, что там? Амансыздар ма? Арма бар болыңдар жігіттер. Үшінші карта қашан ашылады? Үш емес, екінші карта ғой жігіттер әзір. Қайда үш? Қайда үш? Так, бізде ID пароль келді. Да, шаққаңыздар ғой жігіттер, да? Қолап отырайық. Лайк басып отырайық жігіттер, да? Өзіміздің еруқлар бәрі. Да, сіздерге ID пароль. Сіздерден ешқандай лайк сұрап отқан жоқпын, күні менен жігіттер білесіздер. Мына жақта басаймыз, мынада басаймыз деп соңғы жігіттер өзіңіз біліп қолап отырамыз, да? Білемін ғой. Қарылпақ еруқлар любой жерде өзін қарылпақ десе қолап кеткен. Сіздерге міне ID пароль жігіттер. Так, бізде ID тасталды. Лайк басуда, коммент жазып қолап отырды жігіттер. Асып кетсе 1 минут қана уақыт жігіттер, қолап кетеміз. Так, уақытты жібермей, басылай береміз кейінгі ойында. Пароль 1, пароль жігіттер. Ондай қиын бастау отырып жүрмейміз, біздерді біледі.
пароль постоянно бір болады жігіттер. Да, ютубтан алсаңыздар жігіттер тез кіре аласыздар. Болмаса телеграмға тастасам жігіттер 4 мың адам ішіне кіре алмай қаласыздар. Серьезно говорю. Так, бля, ID пароль. Давай жігіттер, ID пароль тастадым, тез кіреміз. Да, таза кейлер жігіттер. Қолдап, лайк басып отырамыз. Каналымызға подписаться баспасаңыздар жігіттер. Каналымыз аты оғада қиын еділауға. Білемен дегенмен рекомендация шығу үшін жігіттер. Солай қойғамыз. Так, бізде уже 46 игрок. Толса басылып кетеді, білеміз ғой. Да, қарпақ села. Болды. Так, жігіттер. Да, 23 слотқа қараш жер. 20. Мұнда жігіттер. 20. Проверить. Видеока. Да, 20 мұнда жақты екен ғой. Ханза, Фари. Луф. Луф, Фари. Сен басқа, да, бұл енді басқа не қой, да? Фаридың өзі еді ғой. Ой, Фари өзір. Да, жігіттер. Пароль бар. Так. Мама YouTube. Так, жігіттер уже командалар толық. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. Так, жігіттер, тездетеміз. Үлгермей қалып өтіп алым. Соқырға 80 игрок, уже 83. Да, похома, да, NX. Болды, қоямыз. Жігіттер. Мынандай қоямыз. Ойларыңызды көрсетсеңіздер.
Бізде уже 94 игрок. Так, 13. Да, умирован. Как же команда работает? Класс К. Да, Ливихо, Экс. Так, З. Тема Фантиарс. Лув. Кер. Рупак. Да, 13. Да, З. Хажиме. Так. Так, он тут слот, кик, жиктер, ешім кик болмайды. Так, бізде ойын басыланда, біз команда НТ наркотик тем ярсы, как бәрі бар бізде. Секундочка. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the job. Так, жиктер, бәрі саз бізде. Хажиме. Так, X пауэрлықтар да бар бұл жерде. Янта, ярса. Тазы игіліктер бізде оғалы көп. Да, қолаушылар бар. Өзіміздің да баршылық.
Да, фонг. Яқсын енді. Біраққа қатсайын десем, компьютерден PUBG ударить етіп едім. Енді қарап отырмай ішімсіз. Яқсын, бәрі қайталан сынып кетесіздер. Бізде. Райден. Да, Райден. Да, тоқтауға мәжбүр осы жерде. Так, кулак. Уже. Біздер жігіттер өзі сыйлағанда кулак етеді, білесіздер. Да, жігіттер. Так, бізде. Да, кімді кулак қылып қойды. Райден, Kings Power European бізде. Луфари. Яникс Reflex. Алдың ойынымызда ең көп килл қыла алған игрокымыз еді. Дегенмен қыз бала игрокымыз тоқтатып қалса бәлкім, е? Да, формада еді. Әзірде формада ма қыздарымыз. Так, жігіттер, қыла отырсаңыздар болады.
Мызе. Да, километр акмачиктар тяжелен күтіме весело Фантяс Илхам Фари ваш смокер Эгл Ханза да жігіттер қыз бала игрокымыз бол жігіттер қалыс атқан жоқ Али Шахымбек Каргалпақ Энкяс Куек Шахымбек так жігіттер бұл жерде Луфари Луф деген не клан бар ма солай бүгін будка ойнайық да ойнаймыз жігіттер қыздар да ауыра сен ғой жігіттер өле қойың бар ғой қыз балалар уже приглашениемен қыздар ұсыныс айтып шығып жатырды будка деп да жігіттер так 13:37 VIP VCF ол жақта Қоңырат Кланс Аяқ-зероқтар жігіттер бар екен неше карта болады да қолдан келгенше үлгере алғанымызша болады жігіттер 16 команда 44 игрок да 100 команда 100 игрок сразу толып қала берсе ұйықламасаңыздар да біздер де ұйықламаймыз давай ма да не жігіттер қыз балалардың өздері шақырып жатыпты будкамп деп жігіттер драйвка ойнайды да өйтеді бүйтеді деп не істейсің ойнауды білмейді драйвка ойнайды да сен драйвкпен бірінші ойнаудың да өзінің өнері бар аңсат емес Шахымбек бізде 15 команда 43 игрок бар екен қандай жайласы оған нинджа Джако қарапайым қарекен успокойся қыздардан өліп кеттім ғой сен соларға павлық тартым енді ресурс тарту керек да ресурс паши тарту керек жоқ Джако Джагамен бірге екі ойда қарапайым бар екен бұл жақта Джако бір өзі ал Левинхо Гонзо бір килл как команда есебінде 4 жігіттер барлығында 1 киллден Нинджа Нен 13-те так жігіттер бұл жерде VIP Kings Power VCF Pro 13:37 Аяқ-зероқтары ярко да фул бәлкім және топ алдын алып кетсе да ойнай алса ойнайды басқа толмай қалса ойнайды анау фари емес Яланса, ей, тынышлан. Қайда баратсың? Нинджа.
Давай жігіттер, қолдап отыруымыз керек қой. Кейін карта қандай? Соған қарай карта тартайын. Да, кейін карта жігіттер. Эрангел картасы болады. Давай жігіттер қолдап отырамыз. Да, Эрангел. Мирамар картасын көресіз ба? Значит, кейін карта Эрангел. Эрангелді көресіз ба? Кейін карта Мирамар болады. Да, Эрангел, Мирамар картасы жігіттер. Анвар Айманбетов, рахмет. Да, буткеп жігіттер. Буткепке оғыда адам көп бізде. VCF, VIP, Бибой, Құдияр, Керекс, КРС, Мегалодотта. Так. Kings Power, Фейс, Али, Квами, Сансет. Экзавера, Бруза. Ктолова. Да, Ктола жақ. Power, Али. Экзе. Да, жігіттер көрдік. Экзе турнирімізде топ 2 алған команда. Ал Kings Power болса жігіттер турнирімізде иманда бірінші орында алып кеткен команда. Аниме тоталный геймер қойын. Шақынбек қайдан білем, онда үйріп бар ма? Барлық үйріплер елі көп шықпады. Вот, ал. Олай аңтан көп жігіттер ауызды ашып кіруге болмайды. Кешіратын үйріплеріміз емес. Да. Бұл жерде Экзе, Фейс, Али. Да, арқайын болып қалды. Ал Вера болса бұл жерде пайдаланып қалды жігіттер. VIP. Қазірді ротация әмелге асыруда. Давай жігіттер, кімді көрсетейін? Кімнің қолдаушылары бар? Давай! Да, Кен Маке, Кумрат Еспут. Террор Арқылы Кланс, Прокаптайн, Саке. USS бізде топ 2 алдың ойынымызда. Свит топ 3, Ярка топ 1.Інде бірінші ойынымызда. Айназар, Сафари, Зикота, именно сұрттатайын. Әзірде 11 команда менен. Топтан көбірек бір кел ғазеті Сафаридан. Фул команда түрі. Және де топ аднялығы әрекет. Алдынан мұса көңірат Кланс еруқлары. Құлат еспорт, так жігіттер, 15-15 бір бөлін түсіне алады. Ал бұлар күшілі команда әзірі алдың ойымызда топ айналған команда қарса. Яркаға қарса бұлар. Айта қойынш, тәуекті ойнаған креседі. Яқ айтпеймі? Так, 11 команда 29 игрок. Да, Киласан Туртио. Яркадан не. Да, біреу. Айназар. Да, басап баратусы. Не жақсы ойна. Шахынбек өз солай. Шахынбек өз солай. Әркімді сөйлетіп. Да, ол Дамир емес, қыз бала, Шахынбек. Сыйласқылы бол. Саған қыз балаң өзі визіп тасылып отырыпты. Бибой, Құдияр, Терекс, КРС. Бізде қыз балаларың өзі жігіттер. Разбор шешіп тастайды. Фари. Да, үлгерді. Бейбі рухларына қарса кіріп қаруда. Чозақ қыз бала екірікімізді. Бұл жерде Әлхамда. Құдияр.
Фари. Да, Керекснок. Так, Мегалодо. Hamda Big Boy var bu жерде. Big Boy'dan bir zatlар күтүүгө болады. Давай жігіттер, реакция көрмеппін, қолдау көрмеппін. Давай қолдап отырамыз, лайк басып, Мына жігіттер, ең топи командалар, ең топи геройлар. Мына осы жерде жиналған өзіміздің Extraction Game. Так, Карабахстан киберспортын қолдау үшін, көтеру үшін ашылған канал жігіттер. Да, Шахымбек. Селасы деген зат білмей дегенсің. Sana köprü отыра беретін жер емес, ауыр айтып берме. 10 команда, 25 еуро бізде. Big Boy, Фари нок болуда. Келесін жерге келдің сен де. Да, Алихан. Ева Франтес. Да, бұл жерде. Мегалодо. Да, алып тең. Алып беруге келмеді. Да, брос. VCF. Бұл жерде. Бақылап тұруда, тайынға тайын. Чё за жасик? Полач, Ковалский, Мура, Волов. Так, Полак пен Ковалский жіктер бұл жерде. Я жігіттер, дауыс сұрақтар, жақсы ғой бар, качество қалай. Давай жігіттер қолдап отырамыз. Ал бізде YouTube канал, Telegram канал бәрі бар. Скоро турнир бәрі жігіттер. Бізде качество өтеді, зор өтеді. Так. Так. Команда игрокları sola mesela. Джако Миро тарапынан нок. Бұл жақта Гонзо брызы. Да, қолда әке. Қарапайым қарекен. Хэр. Болды. От души. Ниндзя. Турнир қатынасақ, қалай қатынасақ болады? Да, өзі рейстерді ашылады сол кезде. Командасы өзі шарттары бар, соны бір оқып шығасыз. Бұл сөйтіп қатынаса бересіздер. Бекмұрат Баймұратов. Сол кезде бәрі айтылады жігіттер. Практа қатынасып жүрсеңіздер, өзіміздің актив командалар үшін жігіттер. Өзіміздің актив командалар үшін жеңілдіктер беріледі практымызда. Шахымбекті шығарып жібердіңіз ба? Да, шығарып жібердім. Елібай бар. Жеті командам алты игрок бізде. Давай жігіттер қолдап отырайық, лайк басып отырайық. Игрокларымызды қолдамаймыз ба? Нинджа. Бұл жерде Мирон. Да, тұра алды. 4 киллмен. Жимер, VCF игроклары. Бұл жақта Гонзо. Ваш смокерді. И бұл жерде жігіттер Бониш. Как и NN игроклармен. Ваш смокерді. Смока жігіттер. Қай жерге дейін бара алады. Да, енді сонша сөйліп бағатысым кеп тұр да. Қайдан білейін? Басқалары көп. Онда елі көп шығады алыра.
8 команда 12 игрок. Ал зона сатында қайсы команда да жаңағы бізде 13 енен игроктармен бірге. Так, Исия, Фурган, Жасик, Габрос, Ереке, 6 кел. Ойыншы 37 игроклары да бар бұл жерде. Жоза, ойыншы 37 барсыздар ма? Қуанар қапты бұл жақта. Бека, Коко, Алибек, Про. Минус қазірде. 4 команда 10 игрок. Да, Киберспорт каналы арқылы қатыса болады. Да, жігіттер, жоғарыда канал бар. Киберспорт каналы. Да, сол жаққа мағлұматтар бәрі тасталып қойылады. И бұл жақта Extraction Game. Неге канал жүйтауыз балық жоғары деген себебі бұл жерде канал тілі инглиз тілінде жазылған дегенмен қарпақша тілін жоғалтпаймыз, қарпақша сөйлейміз. Да, атына қарап рекомендация шығуға анғыз болады. Сол үшін жігіттер инглиз тілінде Extraction Game тезірек ойларды алып беріп көрсетіп беру. Яркы игроктан ағасы VCF. Да, Яркы ақырда ешкім жетіп келе алды. 4-ке 4 жағдай. Яркы фул келді. VCF жігіті тоқтата ала ма? Да, екеуі именно турнирдегі состав. Фурхан, Жасик, Даброс, Ереке. Да, жігіттер турнирге Киберспорт және бір мәрте ссылкасын жасап беремін. И жоғарыда закрепленное сообщение қадалып тұрды. Фурхан, VCF, Жасик, Фурхан, Даброс, Ереке, 8 кел. Да, Ерекеде да бұндай кел жоқ, 4 кел. Так. Телефон. Екі командада почти зонада. Да, Ярка. Да, Ярка команда жақсы шайласы оқы жігіттер. Зико, Хиросима, Сафари, Айназар. Да, Ерке кетіп қалды ма деймін да, Жасик кетті әзірде. Да, Фурхан да кетті. Хиросима қандай 106 градатамен сүруде. Ереке. Екіге бар. Бір өзі, Ереке. Нуак. Да, турнирде бірнеше жақсы ойындар көрсетіп көрген едік Ерекенің. Қазірде бір өзі. 1-ге 3 Ерекеден. Да, нок игроклар қазірде минус болып атырды. VCF игроклары. Да, фул раш. Яркыдан. Ереке күтолуда. Да, минус. Тең, және бір мәрте жігіттер. Яркы командасын екінші мәрте жігіттер. Топ-1 Яркы Волбес командасынан. Да, 11 килл еді. Алдың ойынымызда топ-1 еді. Яркы Волбес. Әзірде және бір мәрте топ-1. 8 килл. Зико, Хиросима, Айназар, Сафари. 8 килл саймен жігіттер. Да, ешкім тоқтата алмады ғой жігіттер. Яркы Волбес командасын. VCF, да, топ-2-де. Да, қолынан келетін еді. Азғана асықты. Тактик жайласумен әрдайым бұдай Яркы үстілік келді. Жасик, Даброс, Фурхан, Ереке. Так, 9 килл. VCF. Қазір топ-3-те 13-37 игроклары. Коко, Бека, Конор, Про, Алибек. Так, 2 килл. Ал 4-те Энен, 13 как 4 килл. Бұл 5-ші орнымызда жігіттер Темов Хантерс. Так, Өлқамның 6, Смокерден 6, Луфари 2, қызбал игрокымыз болса да киллар қолдан қалыспайды. Ханзо 1 килл. Так, 15 килл, 5-ші орында командамызда жаман емес. Ерангел жігіттер сразу қазір басланады. Давай жігіттер, қолдарымыздан келеді ғой. Өзім сұрамасам, өзім есетпесем болмай тұр ғой жігіттер. Давай 90 лайк қылып қылсақ. Да, сразу ID пароль берейін.
Так, ID пароль тайын жігіттер. Тоқсалай қылпылсақ, ID пароль тосайық. 6-шы орында жігіттер. Конкурентланс, Конкурент eSport. Так, 7 килл. 8-ші орында қарапайым қарекең 4 килл. 7-ші орында еді қарапайым қарекең 4 килл. 8-ші орында NKS. Так, жетем как 2 килл. USS 9-ші орында 0. 10-ші орында VIP 2 килл. 11-ші орында Exe. Kings Power юклармен бірге. Так, 8 килл. Жаман емес. Ал 12-ші орында KHZ 0. 13-ші орында Kings Power 4 килл. 14-ші орында. Так, 13 юруклары 7 килл. Жаман емес. 15-ші орында NKS Қарғыпақ Шакынбек 3 килл. 16-ші орында 2 килл. 17-ші орында Яркының және бір командасы 5 килл. Дегенмен қазірде топ-1-де және өзінің основной командасы РК топ-1. Да, жұп кетті ғой. 8 килл. 18-ші орында NX. Reflex не болды? Ең жақсысы, ең көп килл қылған игрокымыз еді. Так, 19-ші орында 0. 20-ші орында МТ, ярсы 3 килл. 21-ші орында VCF 1. 22-ші орында жігіттеріміз 1 килл. 23-ші орында KR Қарғыпақ не болды? Так, 1 килл. 24-ші орында Pro VG как 1 килл. НКК Energy как 1 килл. Жігіттеріміз 25-ші орында әзірде және бір мәрте топ-1 алған. 2-ші ойынымызда, 1-ші ойынымызда Ярко Волвес командасы 8 килл. Жаман емес. Да, жігіттер. Еренгел ашың. Да, ашылады жігіттер. Давай тоқсалай қылпысақ. Қолау көрмейді бәні иманны өзіміздің Қарғыпақты көтер үшін жігіттер ашылған канал. Давай. Солай актив көтерсек, актив болып отсақ. Да, турнирдан тез-тезден қыламыз. Формаға қайтып алайық. Онда сіздер қолдасаңыздар, тез-тез қайтамыз, тез-тез тікленіп аламыз жігіттер. Да, күтіп отырмыз. ID пароль жігіттер тайын бізде. Давай жігіттер. Так. Қолау отырайық. Лайк көрмеппін жігіттер. Так, реакцияларыңызды сол арқылы білдірсеңіздер болады. Реакция көрмеппін жігіттер сіздерді. Да, жігіттер, телеграмға дегенмен сәл кешірек тастаймын, білесіздер. Қаншелі қолаушыларымыз YouTube каналымызды. Содан үшін команда мен кіремін деушілер. YouTube каналына кірсеңіздер болады. Ең сіздерге жігіттер фишка. Салам, ребят. Муса, что с тобой, да? Жақсы. Айди. Нелу әзір астрометр. Да, көтер болмасақ, рекомендация шықпасақ, құры ойнағанымыздың мәнісі не? Жігіттер. Давай 90 лайк қылып жіберейік, жігіттер.
Айди. Да, қолдап отырайық жігіттер. Одан кейін сразу айди беремін. 90 лайк. Да, жігіттер. Okay. Okay. Да, жігіттер, сразу асап беремін. 90 лайк болады. Солай ма? Ха-ха-ха-ха. Әйтеуір құтырып атсың ау. Жанымызды ала бересің. Ассалаумалейкум, брат. Қалай амансыз ба? Жұмыстарға, стримге алмай шаршамаңа душе, рахмет. Бекзат. Да? Брат, кетті, созып тұран, карта тартып алайын. Қазір үшінші карта емес пе? Эрангел картасы емес пе? Эрангелден тартып жүресің ба? Ай, бека брадан қойып тұр. Бес қойып тұр. Давай ерекше жібер. Қоймай қойып тұр. Да, жігіттер, уже айди барлы келіп тұрды. Тегі ма? Менде бар бәрі. Давай 90 лайк қыз жіберейік, жігіттер. Мен көрмей отқаныма қарама. Чага. Қойдыр. Давай 90 қыз жіберейік, жігіттер. Давай үшінші карта, го. Ой, мен сіздерді жігіттер, соған басымды күтіп ғой, құрып отқан жоқпыз ғой. Да, давай. Реакциянам сөйтіп көрсетек лайк берен жігіттер. Енді тарт деп тұр. Қайдан білейін? Да, тегей мана VCF-тің бір сәсі бар бұған. Жігіттер, давай 4 лайк. Сонша жоқ па не? Давай 3 лайк. Да, бар жігіттер, менде ID пароль дайын тұр. Секунд атаса жіберем жігіттер, секунд дайын болмайды. Менде старта тұртпан. Давай 90 лайк сразу басыла жібереміз. Да? Да, ID пароль. 90 лайк жігіттер, сразу ID пароль кетті. Кетті. Ой, сонша жігіттер, бір лайк шықпай па, сонша өзіміздің үй оған қысынып, оған жігіттер, олай болмайды ғой, мен білемем ғой. Қарылбақтың игроклар, Қарылбақ именно игрок болсын, игрок болмасын. Қолап кеткен ғой. Қолап отырады ғой, бір жігіттер. 100 лайк емес, мен 90 лайк, именно өзімізді қолымыздан келетін зат айтып өткен жігіттер. Давай. Соған бармай қалдық па? Жігіттер, айттым ғой, тасап беремін деп. Да, күте болсаң қозғалаң, жігіттер, ұмытып кетпейін, қолаң, өзіңізді бас жақта жүрсеңіздер, қолап жүрсеңіздер. Так, зор болады.
Болды, өттік әне. ID пароль тастап қойып қойған жігіттер. Да, рахмет жігіттер. Өзіміздің игрокларымызды қолдауға үшін ашылған канал. Да, телеграмға именно сәл кешірек тастаймын. Білесіздер. Именно сіздер командаларыңызбен тезірек кіруіңіз үшін. Эрангел картасы жігіттер, қазірде лайк басуды и подписаться басуды ұмытпаймыз. Так, кешікпейміз жігіттер. ID пароль тасталынды, подписаться басуды ұмытпаймыз. Өзімізді игрокларымыз, өзіміздің бұл жерде компакт кибер игрокларын қолдау үшін ашылған канал Extraction Game жігіттер. Сөйтіп ал ұтымалыңыз жоғары подписаться басамыз, қоңыраушасын басып қоямыз, себебі именно стрим ашылған уақытта әммеден бірінші кіре аласыздар. Да, бізде осы жердеміз, ең топ алдағы қалпақты абыройын көтеремін деген игрокларымыз, жігіттеріміз барлығы осы жерде. Қыз балаларымыз да бар жігіттер. Реакцияға толып қалған. Да, көрсеңіздер болады. Ешқандай жігіттерімізден де қалыспайды. Қыз балалардың өзі андай топ игрок сияқты болып, еш кем емес болып ойнаған жағдайда. Қалай ер бала игрокларымыз кем болуы мүмкін? Да, олар да жоқ радио. Давай кіреміз жігіттер. ID пароль тасталып қойыпты. Уже 86 игрок бізде. Одан кейін жігіттер ең арзан юз сервисі бізде именно Өзбекстан бойынша сенімлі. Да, номер бәрі жазулы. Қалесеңіздер зона кетіп сұрайсыздар, түсінбеген жеріңіз болса. Да, уже ең арзан деген жерде бөлек сізге именно керек юз сервисті айтсаңыз белгіленген. Да, одан да сізге қолайлап бере аламыз. Қолымыздан келгенше. Да, кик қылғанмен үлгермейміз жігіттер. Давай лайк басып ұмытпаймыз. Давай 100 лайк. Да, изи ғой жігіттер. Да, камбек қылып жіберейік. Так, кім о? 18 слотта. Пулат. Кім о? Пулат 18 слот. Айтып көрдім. Бәлкім кик қылса, үлгерісе кик қыла алады, болмаса кик қыла алмайды да. Тегі бірдей жерге барып отырмаймыз жігіттер. Әме біз үшін бірдей. Смокер Хамза кірсін. Да, 4-шіміз. Да, көрдім. Да, бізде әзілден именно бір састап ойнап жүрген болса, айтқанын қылып шығара аламыз дегенмен тегі бірдей болмаса, біздер оны енді көріп тұрған болсақ, әзілден ар жақта ойнап келген болса, әр команда, әр игрокпен да ол кезде қыла алмаймыз. Бізде 97 игрок, РК, VCF, РК, 37 фол, КХЗ бар, НН, как ойныш, РС, Про, КЗ, ФС, так 95 игрокларда бар. Кес, но киллер слип, да, киллсыз үйрекалмаймыз деген команда ма? Сондағы 46 мегабайт зорға татып атыр. Да, сенің интернетің жақсы емес, бірақ қалай ПК-да, компьютерде, персоналды компьютерде қалай ойнай жүрсің? Понг. Ник қандай понг сенде? Қомшек емессің ба? Да, уже 98 игрок. Бізде 100 игрок болса, 101 игрок күтіп отыра алмаймыз. Ол үшін баста жібереміз. Алло. 18 слот. Да, Пулат. Айтып едім.
Да, еле қылбапты. Да, басылып кетті. Да, жазып қойдым. Оқымаған. Ашып тамаламыз. Себебі ешкімді кек қылмады деген затым бар еді. Да, білемен. Асатбек Жұмабаратов. Енді оқымайған ғой. Енді түсініңдер. NX Bega comeback. Да, болды. Конг. Камбек болса камбек қылып жібер ғана. Ойын көрейік сенен де. Так, Extraction Game, уже формула қайттық. Да, 18 слот, да. Қалай кеке жеттіктер? Уже толып қалдық қой. Бәрібір да үй ұйқыларыңыз кіре алмайды, құра басқа ұйқыларыңызға шығарып өтіп кетіп не істейміз, да? Бізде бұлай. Так, бәрі жақсы. Казах Про, Нурик, Любек Про, 97 Жан, Ярис Сигма. Что за аура? Да, ойыннан дәлелдей алады. Бак көреміз қазірде. Аура, Нала. Да, қыздарымыз жігіттер. Жансұлы. Да, қыздар командасы әзірде. Қайсы командаға қарсы қызық жағдай көрем жігіттер. Менімше Көңірат Кланс игрокларын қинап қояды. Дегенмен де Көңірат Кланс жас игрокларымыз. Ал қыз балалар командасына қарсы қалай ойнай алады? Біздер көреміз Көңірат Кланс, Террор, Көңірат eSport'та. Нилу бізде. Команда әзірде капитан болса керек. Да, уже дровайкпен жүгіріп келеді. Қой атпа! Қаш. Да, Нилуға поддержка керек. Да, оқылап атқан уақытта қашу керек енді. Да, уже восстановление болды. Қаш. Да, қандай неме шаққалықпен жігсақ тегіз алып атқан жоқ. Да, Нилуға поддержка керек. Көңірат eSport, Маке. Нок! Да, аз приколыңда приколға атсена. Ха-ха-ха, Нок! Жансұлы жігіттер уақытында жетіп келе алды. Алдында аурадан минус. Да, жігіттер бұл жақта уже игроклары келді. Қыздар жігіттер, қызық жағдай. Давай қолап отырамыз. Бұл қарап бақтың қыздары. Елена бұл игрокларымызда қыздар арасынан күн өткіземіз. Басқа елдерден шақырамыз. Да, Жансұлы, Аура, Нилу, ол жақтан ала бар.
3'e 4 жағдай дегенмен Нилунок. Күштер тең дегені. Да, күштер тең жігіттер ешқашан. Қыздарымыз күшсіз емес. Файтты қашпайды ешқандай. Адам бар екен демейді. Бірге түсті парашютпен. Қашса жігіттеріміз қашатын болып тұр қазір. 3'e 4 уже. Приколын да жіберді қыздарымыз. Да, каптайн уже. Техничный фишкаларымен жоғарылыға шығып алған. Аура, Жансулу, Нилу, Нала. Бұдан қызықлы жігіттер файт болмаса керек қазірде. Да, террорда шығып алған. Уже елі болған. Да, жігіттер, сіздерге күтіп алған жараспайды ғой. Да, қыздарымыз уже. Ротация миллиасыруда. Да, Нилу шақырған болса керек командаластарын. Да, позиция өзгертеміз де. Нилу. Ола БСС Дробовик. Қазірде команда капитаны. Да, бір айтыр. Жақсы нәтиже көрсетіледі. Қарақалпақ, Лугейман. Қарақалпақ де ортасы Фиджи өлікі. Егерде қыздар командасы именно тегі бірдей қап жүрсе, отвечаю, ешкімнің гәпіне таламастан, турнирлерде и практикамызда актив болса, именно бір текпен ойнап, қыздарымыз ешқандай пұлсыз, ешқандай жерде есіп сұралмай турнирлерге қабылдай аламын қыздарымызды. Отвечаю, сөзіме жауап беремін. Қыздар командасын турнирлерімізге. Осылай ойнауды давам етсе, бір команда болып. Жетем. Бадбой, Бегіс Хан, Виджи Ронин, Вис Итачи. Да, жетем Бадбой, жетем Йока. Ал бұл жақта. Хулиган. Толыда. Да, епляк осы бір ноқтылы алды. Ал. Один лицода. Ойнады. Дровика қанша жаңсы. Да, но. Да, бізде силасық. Осылай. Үйреніп кеткен болса керек. Ваш смокер. Фари, да, бұл жақта және бір қыз боламыз бар жігіттер. Қыз бала игрокlarımız әзірде бір ноқтылау алмасайым. Тактичне топқа қарай әрекетте. Қанша ел тынық ойнады да қыздарымыз, көрдіңдер. Ал бұл жақта қайсы командар КХЗ, Виз, НН, VCFL, ЯРК. Да, және бір мәрте топане алалама бүгін. Фул ЯРК, топане алалама. 21 команда 71 игрок. Ваш смокер. Фари. Пизы полать.
Takkan bizde var smoker. Da bu жақта fight болады bu жерлерде. Бұл жерде 1, 2, 3, 4 командада. 95, Insane да бар, Game of Fantasy бар, Exit бар. Insane бар. Kill'lerini alamadık da 4 kill. Да, 7 can minus. Бұл жерде уже 4 команда, 2 команда қалды. 18-ші hamda 17-ші командалар. Да, Game of Fantasy 13. Нок, Insane. Екі нок. Да, 3 нок. Да, болмайды олар. Басқа да жігіттер. Insane 8 kill қазірде. Ал бұл жақта келесі файт. Давамлы файт жігіттер. Да, маман YouTube, да, файтқа жақын. Қыз команда қарсыластары. Нилу Рейч, да, Нилу. Да, атынан қыз бала еркіміз ұқсайны. Тембо бас. Нилу Рейч қазады 3 kill. Толық әрекет. Да, дым. Да, жігіттер, дальше қолдап отырамыз. 17 команда 51 игрок. Командада минимум 3 игроктан бар дегенде, командалық қойған 95 игроктармен бірге еді. Дегенмен командаластар қайда? 95 регион. Лар.
Да, нала бір өзі қапты ғой. Қыз бала юрукларымыздан. Да, файтқа дегенмен қашып атқан жоқ. Екі юрукларына қарсы. Тануақ. Қақтан берген адуқты әжеттер қыздарымызға. Он жеті команда еле бізде. Неше мегабит істеп тұр интернетің? 100 мегабит. Бұл 12,5 мегабайт секунд дегені қадымғы зат жүклегендегі бар ғой. Сондай мегабайттан 12,5. Бірақ біздер full состав пенен кірсек бос слот тауып бере аласыз ба? Split PUBG. Яқ, үлгер алсаңыз кірің. Үлгер алмасаңыз мен үшін бірдей жіктер. Қалесеңіздер сатып алың. Бір апте үшін слот. Мен сізге соны 5-шін босатып берем. Бірақ уақытында кіруіңіз керек. Кім тұрса ең босатып бере алама сондай жағдайда. 500 команд кіріш керек. Мен оны сіздерге слот беремін. Еші бола ма? Қалай мансау жақсы. Шүкір қалай амансыздар ма жігіттер? Ассалаумағалейкум, енді кеп атқан баршаға. Бізде болу керек. Юрукларымыз, ойыншыларымыз қалесе және болсын десе болу керек. Болсын ба жігіттер? Дайынбыз ба кейін ойынға?
Так, 12-33. Да, 12-33. 12 команда 33 игрок. Зерка. Исква. Hamle Kosmos. KHZ игрокlarına karşı. Да, холодега сюда, КХЗ. Бізде. Что за прикол? Ярко. Және бір мәрте топ айналуға жақын 12 команда. Менен күреседі қазірде. Топ үшін егізі. Бізде Конрад Планс игрокlar файтқа кірісуде. Террор. Мак енді минус. Саке бір өзі ортада. Екі жаудың ортасында қалуда. Саке. WWS. Так, сондай команда игрока. Алдында игрок, артында игрок. Таусылмай кетті ғой. Ереке бұл жерде. Және де файтқа кірісуде. VCF жіктағы игроклары құттыруда. 9 килл қазірде. Экзе. Әсі игроклар. Қазір жіктер киллер саны. 9 килл. Командамызда. Ереке. Ол команда 29 игрок бізде. VCF. Командағасын келді. Да байқады. Толығы болады. Дегенмен бұл жақта жере файт ярк игрокларына менен. NX. Бүгінгі топ командалар. Екі команда тоқнасуы. Ярко, жіктер, ярко. Да, Айназар, жіктер, көңілдер, минус. Кило жанасыр болды, 5 килл. Жаман емес ярко. 8 команда. Бүгін именно жіктер 2 ойын болған болса, ол жерде яркының жебіріп және бір командасы 2 ойын болған болса, 2 ойында ярко ол біз командасынан топ 1 көрдік. Дегенмен бұл жерде ярко командасы 2 составы бар осы ойынның өзінде. Және топ 1 алуға мүмкіншілігі бар. Ал VCF игроклар алдың ойында топты беріп қойды. Топқа барып 2 команда фул қалған жерде. Дегенмен енді бермейміз дегендей. 9 килл. Нала, еле тұр ғой қыз балалар үшін күресуде. Чо за? Сен оң жақтан кіріп кет. Нала. Да, айтпай тұрама өзім атпайды олар сен. Қыз бала игрокымыз бір өзі әзірде. Бұл да күресте бар. Зико қалай нок болуда? Да, Карпах. Амиярдегі игрок оружиемен нок болуда. Да, сені көрсете берсем саған стрейм снайпер деген зат бар. Лидеров мафия нок. 7 команда 17 игрок.
Давай жігіттер, дальше басамыз. Давай лайк басып отырамыз, қолдап отырамыз, да? Так, Аркейско. Да, зонда қалды. Бұл жерде нок, сафаридан. Да, Джасик, виси әфилқарды қосып отырыпта. Сафари мен Хиросима. Жақсы жазған. VCF 3 командада және РК топ алдын алып кетемін бәлкім. Имана жігіттер жоғарыдағы 5-ші команда 2 ойын қатары топ алдын алып бермей атыпты. Әзірді 3-ші ойында және топ алдын алып кетсе вообще так топ командамыз болады. VCF алдың ойынымызда топ 2 жаман емес, әзірде топ фул составымен кіріп келуде. Топ 3-лікке 10 килл. Жасик бақылауда. Хиросима команда капитаны Ярканың. Осы жерде жетіп келді алды. Кей жағдай. Және де гранаталар керек. Да, брос, және граната заңытуда. Да, деймізге көрінеді жігіттер. Да, ойыншыларға көрінбейді. Маха. Да, Эксел, Милорд, так, Милс. 3 команда. Бұл жақта солы қалды, Маханы. Енді 2-ге 4 жағдай. Алдың ойынымыздағыдай және именно составлар қалды. Дегенмен өзі фул еді. Бәлкім және әрк алып кеттер. Сафари. Да, беріп отқан жоқ. Киллар саны 9 килл. Сафари. Да, просто так нок. 2-ге 4. Ярко. Да. Гранаталардан қалай аман қалуда. Қандай үміт. Хиросима. Ерекеден. Да, минус. Да, VCF жігіттер. 4-ге 2 деген менің жігіттер. Ойын ақыры. Бір ойыну, біріншінің өзі да шешіп кетуі мүмкін еді. VCF. Жасик, Даврос, Фурхан, Ереке. Так. Бізде 12 килосымен VCF ақыр-ақыбе топ 2-да болды. Именно алдың ойынымызда әркімен топнас келді дегенмен әзірде топты алып қоя алды VCF. Еле 4-ші картамыз бар. Егер ойыншыларымыз қалесе қолап отырса и әзірде топ 2. 3-ші ойынымызда РК. Да, дегенмен де 3 ойын қатары топта жүру оғада аңсат емес, именно Қаралпақ пракында. Қаралпақ ойыншылар арасында. Бүгін 2 ойында Яркирокылары топ 1-ді бермеді. Әзірде топ 2-де Ярка. Және де. Және жоқ, топ 1 болмаса Ярка. 11 килл Ярк үшін. 12 килл, да? VCF ерілден 12 килл. 3-ші орында командамыз 6 килл, 4-ші орында КХЗ ерілдері 1 килл, 5-ші орында және бір ЕРК командасы. Бұл да топ. 3 килл. Соған емес. 6-ші орында 4 килл, 7-ші орында 10-ші ерілдері 3 килл, 14-ші орында USS 9 килл, 9-ші орында NX 4 килл, 10-ші орында жігіттер Демов Пантяс 3 килл.
жетінші орында қыздарымыз жігіттер. Толық өтпедім. 3 келді. Қыздарымыз жаман емес, топ 7-ге дейін жетіп келе алды. Қиын жағдайлардан өтіп. Ал 11-ші орында Кен Коңырак Esport, Коңырак классируқтары 0. 12-ші орында Kings Power, так, Insane 9 кел, команда сауында 10 кел. 13-ші орында 1 кел, Relax'tan 14-ші орында жігіттеріміз 2 кел. 15-ші орында 4 кел, 16-ші орында жігіттеріміз 1. 17-ші орында 5 кел. 18-ші орында 17-ші руклары 4 кел. MG. Бізде таза команда 19-ші орында 4 кел. 20-ші орында 5. 21-ші орында. Да, Incoming'нен 2 кел. MC Incoming. Да, актив. NKS, Kings Power. 13-0. 23-ші орында. 24-ші орында қарапайым қарекең 0. 25-ші орында VCF 1 кел. Бірінші орында 25-ші орында VCF жаман емес. Әм жақсам жаман. Дегенмен бірінші орында командамыз, бұл командамыздың жауы Ауырайын жоғары көтер жіберді. Шекте болады. Шек, Арабский бот кик 1 кел. Ал бірінші орында және де VCF 12 кел. Так, жігіттер. Ең көп кел алған игрок Insane 9 кел. Вес псех ең жақсы игрок. Ал мінде Фурхан командасына топты алып бере алды. Командаласымен бірге ең ақыры келді алды да. Жігіттер 12 келмен VCF 11 келменен РК топ 2 және де топқа кіріп отыр ғой РК. 2 составы да топта. Давай жігіттер, қолдап отырамыз. Игрокларымызды 115 лайк қылып жіберейік қане. Кейінгі ойынға да кіттай реакция жігіттер, кіттай қолдау. Ұмытып жігіттер, ұмытып баратпас қолдауда. Да, біздер тайын. Хотя олай жігіттер, кеттік 115 лайк. Кейінгі ойын үшін сразу біздерге қуанып қылайық. Игрокларымыздан қуанып қалсын. Да, бүгін сіз қолайсыз, ертең олар сізді қолайды. Давай, жігіттер. Давай жігіттер, 115 лайк и сразу жігіттер кейінгі ойынды қылып жібереміз. Адам өзің отпан дема да. Да, біз жігіттер ешқайсы команда игрокларымыз бот емес, күшілі емес. Кеттік кейінгі ойынға да.
Okay. Так, жиштер, кеттік. 115 лайк. Сразу ID пароль айтамын, болмаса айтпаймын, жиштер. Қиын емес қой, өзіміз үйрықлар ғой, жиштер, бәрі. Бармақшымызда тұрған зат бәрі. Азып кетсе 1 минут уақытыңыз алар. Біз болса Мирамар картасына тайынбыз, сіздер тайын салма жиктер. Көптен күткен прак бұл. Давай, жиктер, 2 лайк емес сразу ID пароль тастап жіберейін. Давай, кеттік. Да, ID пароль, жиктер. Кейінгі ойынға тайын екенбіз білдір жібердік қана, жиктер. Сіздің қолдауыңыз, жиктер, бір даусыңыз біздердің үйрықларымыз үшін жүзде керек, себебі аз саны халықпыз. Да, қарылпақ сыла. Кеттік. Уақыт жібермеген қалды. Да, ID пароль берейін, давай, жиктер. 2 лайктен кейін 115 болады, и сразу ID пароль беріп жіберейін сіздерге, жиктер. Қиын емес қой. Ассалаумағалейкум, братан, қалайсыз? Жақсы, шүкір. Маман YouTube. Әмме өзіме сөйлесіп жатырды. Сен ғой мені сұрайтын бар екен, сұрайтын, я? Маман, молодец. Дұғысы қуанып қалдым ғой. VCF сала, да, VCF қазірде топ 1 3-ші ойынымызда. Бастайық ойын, да, бастайық. 115 лайк життер. Кеттік. Да, ойын қартық життер әмме әтварымызда. Охоя, вайс, да. Да, то охоя, вайс. Вот деген не деген. Айди біре ойса, брат, мега жоқ осы. Давай. Өлтіріздер. Ондай затқа ұшпайма жіктер. 115 лайк болады, и сразу кейін картамыз басланады. Давай, жіктер, ID пароль тастай жақпам мен тек. Давай. Акацуки сила, Акацуки сила қылама өзім. Актив емес қой Акацуки. Бар. Анекті ойнаң бар. Біздерді кибер үйрықларымызға Акацукиге не бар бұл жерде? Кейдіресір. Так, життер, мне ID пароль. Қашын кеп тұрып еді. Так, 750, 56.
Да, кіреміз. Тез кіреміз жігіттер. Haydi böyle de sanma. Yuhlamayın жігіттер. Да, тез кіреміз, Да, уже 30 игрок бізде. Да, IT пароль беріп қойпан. Кірін жігіттер. Лайклас файлар. Ұмытып кеткенлер. Кеттік, кіреміз. Так. Ойыншы 37 села деп брат. Да, жігіттер, ойыншы 37 села. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Алпа пабджем. Улыбек Рапатина. Что там? Да, ойыншы 37 жігіттер қазірде өзіміздің топай командамыздың бірі. Алдағы командамыздың бірі. Ойыншы 37 села жігіттер. Так, бізде 65 игрок. Дегенмен уақыты 6 минут бар. Да, тем Фронтиас, қарапайым қарекен ФЗДФО. Да, қыздарымыз да бар. VG, Конгрет Спорт, 13-37. РК. Да, екі состав РК-да. Весе F-да, екі состав жігіттер. Именно екі составы барлар топыне алып отырды. КХЗ. Қалай денсаулық бұра қарма. Альфа жақсы, қалайсыздар, амансыздар ма? Юс лоббилар қашан адам шақырайын едік. Бұра, бұл біздің пікірді, Ұлыбек. Бірақ та тайырланып. Яқшы, актив болсақ, именно юс лоббилар қалайық бірге. Жігіттерсілермен бірге. Да, юс лоббидан қашпаймын. Қызықлыға өткізейік. Да, сіздер сұрасаңыздар өткізе беремін жігіттер. Актив болсаңыздар.
тоғызыншы слот. Да, слот тегіңіз бірдей болса кегет аламыз. Болмаса ешқандай. Жігіттер, төртеуіңіз төрт түрісілер ғой. Біреу ВСС, біреу УСС. Жігіттер болмайды ол. Тегіңіз бірдей болсын. Сіздерді енді көріп тұрмын. Қаяқтан келсеңізден қойды жоқ енді. Exit қалмай жүр. Кірің ау. Так, жігіттер, іздеп атқалар. Сағыңала барма экземді. Да, білім. План бар или Лобек арқайын бола берін. Бізде уже план деген много. Тактика арқайын как асықпай өсе береміз. Біздерге лишний есеп керек емес. Сотрудники бар. Так, жігіттер тоқтамау керек главный. Солай гәп. Қайттан турнир қол ниет жоқ па? Неге ниет жоқ ол? Ниет деген бірдалай жігіттер. Ол ниет емес, мақсат. Да, сіле формаға кіріп алың жігіттер. Уже. Біздерде әмбізет. Біздер уже тайымыз. Одан да зор қыламыз. Бірінші өнімізден дағы зор қыламыз жігіттер. Да, басылай бер. Кинг. Да, мен шыққан жоқпын шақырын дейтіндей. Кет.
жігіттер. Ана видео чатқа кірсеңіздер, шығып кетпесеңіздер, істемей қалады VCF. Сіздерге фишка айтайын ба жігіттер, мына жердегі чат болады ғой. Содан кейін содан шығып кетпесеңіздер, мындай сөйлесіп отыруға болады осы лоббида. Сондай жерге кіріп шығып кетпесеңіздер, микрофоныңыз істемей қалады ойында жігіттер. Сол прокат түсу керек еді. Жігіттер, турнир демей формаға кіріп алыңдар. Мен формада тұрған команда көрмей жатпадым. Ол кезде формада тұрған команда көп еді. Қазір келеді турнир дейсіздер. Шеттен команда көп жігіттер. Шеттен ең зор дегендей командалар бар. Тек айт бізде тайымыз деп тұрыпты. Бұл жерде Қарпақстан абырой жігіттер. Өзіңізді ойламаң бұл жерде. Мына барлығы бұл жерде Қарпақстан абырой да кетіп жатырыпты. Соның үшін жігіттер формаға кіріп алайық. Турнир тез-тезден өткізіп тұрсақ зор болар еді. Бірақ мен өзім турнир өткізген жағдайда шеттен командасына именно өзіміздің командаларда топ қалсын деген ниетім бар. Өзіміздің командалар именно Қарпақстан абырой болғаннан жігіттер. Аны алып кетті ғой деп жігіттер қосқолап пежеуірге деген болмау керек. Турнир өткізу жігіттер қиын емес, өткізе береміз.
кім о маман? Серьезно? Розжиг так. Да, бұл жерде нокалар, AMG, Рос, Юруклар, Азик, Ванс, Нопчик, Арнви, да. Нокалар бар. Умиго. Вот так, Арнви. Такая кто-то файтер взял. Мала аура. Wolf и Insane Mist. Так. Бұл жерде жақсы жүрген команда. Бірақ қарсыластары кім? Экзе. Да. Тема Фантиарс. Да, қызлар. Да, қарсыластарында ям қызлар бар. Сақалым жерге тиді ғой, алу бекеңес. Қой. Так, пробуй. Оше. Броза. Да, пробуй. Ол жерде. Эйгл Ханзунок. Қақлада файтор бізде. ECF. Да, екі составы бұл жерде. Алда ойынызда ECF-тан топ көрдік. Дегенмен бұл жерде. Пробуй. Бір өзі болса да ноклар беріп отырыпты. Файтқа кірісуде. Аз емес қой бұл, пробуй. На минус. Да, жігіттер, қалбақ села. КХЗ, жоққа. КХЗ ұйрықлары бізде. Нала. Аура. Insane Mist. КХЗ. Тема Фантиарс. Вашсы макерный сижак. Да, командалық ойын жігіттерімізден статистикасын айттық та 16 команда қарсы керек. Әр командадан минимум 3 юруктен бар дегені. Средний.
Давай güzel. ОСС бізде не істей алады көрсете алады жуас ұйрықтар қандай қарсылықтар көратпас. Зик Ванс Экзе да, Ливинходан қарап тұрмаса керек. Нала, Инсейн, Уфари, Лыха. Всех өйтіп жауылып кіріп. Есетуім ой көрген ай. Так, итпен іздеп атыпты. Есіп сияқты. Нала. Қыз бала егер оқымас. Инсейн естеп жатсан. Мен өліп қалдым. Насыл көл. Ойымда. Ничего. Елі ойларымыз алдында. Қола отырсаңыздар бада. Жігіттер лайк бас болар, лайк бас, подписаться бас болар, подписаться бас. Коммент жаз болар. Бір ғана ауыз жазып қолап кетсеңіздер болады ұйрықтарымызда. Өнішке баны 31 үйрақын бізде. Кішкене. Рамазуа емер. Үлкен. Ой, тұрсылар. 31 үйрақ үшін оғада үлкен. Қанала минус. Инсейн жақсы ойын көрсету керек. Ура, сүйріклері қарсы. Ханок, Азик. Да, Абзи. Фари. Қыз бала егер ұқымас. Қайда жатқан жоқ. Нок. Ваз. Жаза. Көрдіңдер ғой жігіттер. Қыздарымыздың өзі қайтып ойнайды.
Thank you.
Cool.